Петропавлда 3 жасар баладан коронавирус табылды. Бүлдіршін вирусты еліміздің басқа облысында іссапармен болған әкесінен жұқтырған. Бұл жағдайдан кейін бүлдіршін барып жүрген балабақша карантинге жабылды. Бүлдіршіннің әкесінен 5 мүшесіне қауіпті індет шыққан, ал балабақшаға барып жүрген 3 жасар баланың тобындағы балалардан қазір толықтай сынама алынып жатыр. Топтағы 18 тәрбиеленуші мен 5 қызметкердің байланыста болғаны анықталған. Қазір Колокольчик жекеменшік балабақшасының жұмысы уақытша тоқтатылды, ал облыста вирус жұқтырғандардың саны 65 адамға жетті. Коронавирус жұқтырғандардың 80% Ресейден оқу мен жұмыстан келген қазақстандықтар. Это близкий контакт 23 человека, в том числе... Отбасы мүшелердің барлығы инфекциялық стационарға жатқызылды. Жағдайлары қанағаттанарлық, ем жүргізілуде. Балабақшаға барған бүлдіршінмен жақын байланыста болған 23 адам, топта 18 адам болған. Барлығынан сараптама алынды.